Былтыр аймақтағы кәсіпорындар мен мекемелерде еңбек заңнамасы бойынша тәртіп бұзудың 188 дерегі тіркелсе, жыл басынан бері 8 заң бұзушылық анықталған. Осы ретте жұмыскерлердің заңды талабы мен еңбек шарттарының сақталуы маңызды. Аймақ басшысының төрағалығымен өткен комиссия отырысында бұл мәселелер кеңінен талқыланды. Келісім шарт талабының сақталуы, еңбектің ақталуы шынында жұмыс беруші мен жұмыскердің арасындағы түсініспеушілік көп жағдайда келісімнің жоқтығынан туындайды. Ауызша жасалған байламның соңы байбаламға ұласып жататын сәттер аз емес. Комиссия отырысында еңбек саласындағы бақылау басқармасының басшысы өткен жылғы деректерді жария етті. Жалпы тексерулер нәтижесімен 188 заң бұзушылықтар анықталды. Оларды жою және болдырмау жөнінде 100 нұсқама беріліп, оның 93-і орындалып, 188 заң бұзушылықтың 165-і жойылған, қалғандарының мерзімі бар. Жалпы 12 айда 30 әкімшілік шара көріліп, оның ішінде 3 ескерту, 3 миллионнан астам мөлшерінде 27 айыппұл салынды. Ай сайын облыс әкімдігі мен облыстық прокуратура әлеуметтік шиеленіс ошақтарының картасын жаңартып отырады. Яғни мұнда жұмыскерлерге жалақы қарызын төлеу мәселесі ерекше бақылауға алынған. Өткен жылы қолға алынған шаралар нәтижесінде 20 кәсіпорынның 4648 жұмыскеріне 617 миллион теңге жалақы қарыз төленген. Жалпы әлеуметтік әріптестік және еңбек қатынастарын реттеуде кәсіподақ ұйымдарының маңызы ерекше. Жүйелі жұмыстың бірден бір тетігі ол ұжымдық шарт болып табылады. Жалпы облыс көлемінде 2021 жылдың 1 қаңтарында 5828 мекемелер мен кәсіпорындардың ұжымдық шарттары тіркелген. Бұл аймақта жұмыс істейтін 9291 барлық ұйымдардың санына шаққанда 63% құрайды. Республика бойынша Қызылорда облысы 7-ші орындағы көрсеткішті көрсетіп отыр. Аймақтағы Қызылорда қаласы мен аудандар арасындағы бөліністе Сырдария, Жалағаш аудандары жүйелі жұмысты білдіріп отырса, Қармақшы, Шиелі, Қазалы, Жаңақорған аудандары ең төменгі көрсеткішті көрсетеді. Аймақ басшысы тиісті тараптарға жалақының мерзімінде төленуін қатаң бақылауға алып, шиеленіске жол бермеу бағытында жедел әрекет етуді жүктеді. Қызылорда қаласы мен аудан әкімдері облыстық еңбек саласындағы бақылау басқармасы, облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасы сенім сертификаты бар ұйымдарға жеңілдіктер мен басымдық беру тетіктерін қарастыру бойынша ұсыныс берсін. Өңіріміздегі өнеркәсіп өндірісінің 60%-ға жуық үлесі мұнай-газ саласына тиесілі. Мұнай өндіру көлемінің қысқаруына орай тұрғындардың жиі көтеретін мәселесі саладағы қысқару болып отыр. Осы ретте Гүлшара Наушағызы мұнай өндіруші және оларға сервистік қызмет көрсететін компания басшыларына жұмысшыларға барынша қолдау көрсетіп, заңнамаға сәйкес еңбегіне орай үстеме ақы төлеп, мүмкіндігінше қысқартпауды тапсырды. Асқар Тәжиев, Бекболат Әбденов, Төрехан Қожахмет, Қызылорда телеарнасы.